Сәлем, достар, біз магазинге баратыр. Бүгін үйге тамақ аламыз қазір да, Малика екеуміз. Иә. Кеттік ал, Маликуш. Так, достар, біздер дүкенге келдік да, Малика. Қазір не істейміз? Үйге тамақ аламыз да, тәттілер аламыз. Ала ғой, ала ғой. Қазір біздер осындай сүт алып жатырық үйге да. Мында сал, Маликуш. Так, енді мына жерден біздер жұмыртқа алып жатырық, 10 штук. Достар, біздер мынандай копченый балық алдық. Сосын капуста не алдық, морковь алдық, корейский. Достар, біздер мынандай печенье алдық. Сосын мынандай сердце тоже печенье алдық. И Малика бізде мынандай соломка алды да. Так, мына жерден қазір біздер салфетка алып жатырық. Осындай үш түсті: қызыл, ақ, жасыл. Так, мынандай біздер Колгейт аламыз. Кішкентай, бізге жарайды. Так, сосын мынандай ватная палочка алып жатырық. Так, достар, қазір мына жерден біздер хозяйственное мыло алып жатырық. Русь деген. Так, достар, перец алып жатырық үйге. Так, достар, біздер қазір Роллтон алайын деп жатырық та. Мә, мынандай алайық біреу. Сосын мынандай түрінен алайық. Биг Бон. Маған ба? Так. Ой, тағы бір Роллтон, үш Роллтон. Мә, төрт Роллтон алайық та. Сал мына ішіне. Төрт Роллтон жүр. Так, біздер, достар, осындай сосын алма алдық та, Маликуш. Так, достар, біздер мынандай әдемі дастархан алдық, осындай күшті. Фатимаға жасыл, өзіңе қандай сок, көрсетіп жібер? Сары ма? Иә, ал, сала ғой мынаның ішіне. Аха, сал. Так, достар, сосын біздер мынандай нан, батончик алып жатырық. Так, ряба майонез алдық. Біршама тамақ алып тастадық. Достар, біздер мынандай кішкентай кетчуп алып жатырық, такой мини күшті, три желания. Так. Қайсы? Малика бізде мынандай екі йотаның шоколадтарын алып жатыр да, Маликуш? Достар, біздер тамақ алып болдық, да? Так, мына бәрін алып болдық. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Және тіркелуді ұмытпаңдар, да? Всем пока. Пока.